Кітап деген оқуды жақсы деген сөз. Менің ойымша оқу. Кітапты оқиды. Кітап ол бір ойды білдіретін үлкен бір жинақ. Онда бір тақырыпқа сай бір әңгімелер жазылады. Кітап ол оқу. Бәрі оқиды. Сказка. Білу үшін оқиды. Жақсы мақтау үшін. Білім алу үшін. Үлкен бір Жамбыл Жабаев, Абай Құнанбаев, Ыбырай Алтынсарин тағы бір кітаптар. Наурыз алқа. Мен әңгіме кітаптар оқыдым. Әлі оқи алмайсың ба? Иә. Кітапханаға көп кітапқа бар. Кітапхана деген кітап сататын жер. Кітапхана деген Бәйтеректің қасындағы кітапхана. Бір ақындар, мысалы Абай Құнанбаев, Ыбырай Алтынсарин, сондай сияқты. Автор. Мен. Не сен жазасың ба кітап? Қандай кітаптар жаздың? Ақын. Адам Құранбаев, сосын тағы содан басқа Өйткені бір кітапта көп сөздер, ал ешқандай кітапта аз сөздер. біреу үлкендерге арнаған, біреу кішкене балаларға арнаған. Өйткені кейбіреулері көп, кейбіреулері аз болады. Олар авторлар өздері солай, қанша жазғысы келеді, сонша жазады. Түсіну үшін. Себебі бір кітаптар басқа жылдарға сонда сурет салынбаған. Маған мәжбүр. Жоқ. Неге? Адам өзінің қолымен жасаған şeyді кішкене сен қолымен жасаған şeyді өте қымбат сыйлық болады. Неге? Кітап қымбат сыйлық болып санала ма? Себебі оған оқығанда бір білім аласың, сосын сонымен үлкен өскенде білімді болғанда көп жетістіктерге жетуге болады.